Субботник қалай өтіп жатыр? Субботник қалай өтіп жатыр? Бұған бәрі жақсы ғой, сен тексеріп. Ұнамай жатыр ма? Халид, субботник қалай өтіп жатыр? Субботник қалай өтіп жатыр? Апай, капец. Тема ма? Тема ма? Апа, шаршап кеттім мен. Топим, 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 қыздар, қыздар, молодец, молодец. Ұлдана деген молодец, уже жалғыз өзі күштілеп тұрбалап жатыр. Қандай келін болатын қыздар мынау? Сіз неге былай отырсыз? Жер қазып отырмын, жер қазып. Жер қазып отырсыз. Қатты көмек көрсетіп жатырсыз, иә? Мен болмасам, мектеп. Сізге бүгінгі субботник қалай? Вообще ұнамады. Вообще ұнамады. Не үшін? Ұнамайды атымен. Ал бүгінгі күн ше? Қарасаңшы. Үшеуміздікі чисто. Жарайсыңдар, молодец, жігіттер. Топим, топим, топим. Осы үш жігіт болмаса, молодец. Ана жерде тағы бірдеңелер жатыр. Соларды жинап тастаңдар енді. Давайте. Сендер ақшалар төлейміз. Молодец. Ешқайсы жұмысы жүрген жоқ, бәрі істеп жатыр. Халид. Не ана жерге мусор тастап тастағансыңдар? Жоқ, мен алсайшы. Аха, тұрмам, оп-оңай. Давай, молодец. Қорқып жатырмын, просто жека біреу басын шалып. Так, мыналарды алыңдар былай кәдімгідей. Міне жатыр. Міне. Аха, дұрыс, дұрыс. Ощущение қалай? Субботник қалай өтіп жатыр? Жаман. Не үшін жаман? Істетіп қойдым, бір жаппай қалдым ана. Аян, Айзере, Адия, барлық Субботник қалай өтіп жатыр? Жаман. Неге? Я лучше көркемде отырған ғой. Сол ғой. Сұрап алыңдар, ойбай, көркем дышыға қатысамыз деген өздерің ғой. Өтіп те бір қайтып қашып кету керек деп ойлап болмай қалды. Қаша алмай қалдыңдар ма? Ойбай, обалай. Сіз неғып істемейсіз? Қашеріне қашып кетеді. Мен істемеймін. Неғып істемейсіз? Мен мектебім емес қой. Мектебім болса, оны істейсіз бе? Мен өзімнің колледжімді апта сайын жинаймын. Ой, лапша. Лапша емес? Қыз кезінде қап кіретін де әке ғой. Иә. Ой, бля, лапша. Сөйтеміз біз. Не айтып отырсыз? Е, біз көремесек те баламыз ғой. Үшінші курс қой, ойласа кейін. Ойбай, ай. Белім ауырып кетті менің. Апаның жұмысы. Молодец, топим, топим. Тұрмасы барлар істеп жатыр, сен молодец. Апай, тұрмасына келді ғой, Иә. иә? Мына міндет қылып істеткізіп жатыр. Міндет қылып істетіп жатыр ма? Ой, молодец, Халид болмаса, вот сендер болмасаңдар. Ойбой. Топим, топим, жігіттер, давайте. Қазақтың жігіттері осындай болады, давайте. Давайте жақса. Что стоишь? Давай быстрее, работай, работяга. Ей, мен сені мақтап отыр едім, Халид. Давайте. Мына жақта алыңдар, тез, тез. Бол, бол. Ұстақтан сыпырасың сен. Мен өзім біреу жақсы.